жастарға Ақтөбе облысының Қобда ауылында полицейлер су басқан үйлерді күзетуге кірісті. Бұл тұрғындардың мүлкін ұрығардан қорғау үшін керек. Елді мекендегі 51 үй мен дәмхана, спорттық сауықтыру кешені мен мектеп ауласын су басқан. Зардап шеккендер аудандық аурухана ғимаратына эвакуацияланды. Ауылда төтенше жағдай жарияланды. Мамандар су жағалауын бекіту жұмыстарын жалғастырып жатыр. Шығынның көлемі жер кепкеннен кейін есептеледі. Қабданы өзінде 128-ден астам адам, 34 бірлік техникадан 9 су айдауым техникасы және 4 қайық басына тұр. Қазірге ең маңызды істеп атқан жұмыстар ол жа инерттік материалмен, қаптармен шеткі үйлерді нығайту, қорғау жұмыстары өткізіліп жатыр.